Тарих Ағай. Сәлем достар. Бүгінгі тақырыпта Қазақтан шыққан тұңғыш тарихшы арнаймыз. Яғни Ермұхан Бекмаханов туралы. Ендеше бастайық. Ермұхан Бекмаханов 1933 жылы Семейде жұмысшы факультетін аяқтағаннан соң Алматыға оқуға түсу үшін жол тартады. 1946-1947 жылдары Қазақ КСР ғылым академиясында жаңадан құрылған тарих, археология және этнография институты директорының ғылыми жұмыс жөніндегі орынбасары болып қызмет етеді. Бекмахановтың ғылыми мұрасы оның тақырыптарының алуан түрлі болуымен, тарихи мәселелерді кең қамтумен және оларды байыпты шешумен ерекшеленеді. Оның еңбегінің бастысы 1947 жылы Алматыда орыс тілінде жарық көрген 19-шы ғасырдың 20-шы және 40-шы жылдарындағы Қазақстан атты монографиясы болды. Осы тақырыпта 1946 жылы Мәскеуде тарих мамандығы бойынша докторлық диссертация қорғаған. Асыра сілтеу, бұрмалау және күдікшілік бел алған осы тұста бұл еңбекке пікір айтушылардың кейбіреулері оны Кенесары Қасымұлы бастаған қозғалыстың тарихын ақтау тұрғысынан көрсеткен еңбек деп бағалап, оны буржуазиялық ұлтшыл идеологияны дәріптеуші деген саяси кінәға ұшыратты. 1952 жылы 2 желтоқсан күні Қазақ КСР жоғары сотының қылмысты істер жөніндегі коллегиясының үкімімен Бекмаханов 25 жыл мерзімге бас бостандығынан айырылып, ГУЛАГтың алыстағы лагерінің біріне айдалды. 1954 жылы 16 ақпанда оның қылмысты ісі жойылып, өзі ақталып шықты. Міне достар, бүгінгі тақырыпты аяқтаймыз. Осы маусымның соңғы видеосында Ермұхан Бекмаханов туралы шыққаны бекерден бекер емес. Себебі дәл осы азамат төл тарихымызды зерттеуді бастап, келешек ұрпаққа көп мұра қалдыра білген. Видеоны таныстарыңызға, достарыңызға барлығына жіберіңіздер. Тағы да қызықты мақалаларды оқыңыз келсе, сызықша history.kz сайтына кіріп қызықты мақалаларды таба аласыздар. Ал біз қоштаспаймыз, келесі жүздескенше. Тарих Ағай.